Қазір қала орталығындағы жолды көрсеңіз, тақтайдай тегіс. Өйткені былтыр қаладағы көшелердің басым бөлігі қайта жөндеуден өткен. Бірақ арасынан жаңбыр жауса суға толатын, бордюрлері сынған, латоктары шытынаған жолды байқамау мүмкін емес. Жалпы жол жөндеуге тапсырыс беретін де, оны қабылдап алатын да әкімдік. Ал тексеретін жол активтерінің ұлттық сапа орталығы. Орталық мамандарының қызметі халық қалаулыларына қызық болса керек, арнайы барып танысты. Қатаң бақылауға алып, біз маслихат депутаттары әрдайым осы жаңадай жолға шығып, тексеріп, қадағалап, қабылдау актыларын көріп, қатаң түрде бақылау керек деп ойлаймын. Салынғанына жыл өтпесе де шұрық тесікке айналған жол өте көп. Алайда салаға жауапты басқарма басшысы өзіне шаң жуытпады. Айтуынша, әрбір жол салынып жатқан кезінде ақ бірнеше рет тексеруден өтеді. Кемшіліктер табылса, түзетпейінше қабылданбайды. Сапасыз жол мердігер компанияның өз есебінен қайта жөнделеді. Өйтпеген жағдайда сотқа беріліп, мекеме қара тізімге енгізіледі. Енді былтырғыны біз былтыр бірінші рет жасадық қой бұл жұмысты. Енді ондай болмас үшін біз әрбір жолдарды мысалы сабатқан кезде мысалы средний ремонт болса основаниясын бір қарайды. Егер основаниясы дұрыс болмаса біз асфальт төсетпейміз. Сосын круп дизайнесі салған кезде оны бір қарайды. Сосын барып шетінен қабылдап отырамыз. Бұл кісілердің қолдарсыз біз форманы қабылдамаймыз. Жолды жөндеу жұмысы үш түрге бөлінеді. Олар орташа, күрделі және қайта жаңарту. Оның қай түрі болса да алдымен жоба жасалады. Сондықтан олардың сапасын тексеретін құрылғы да әртүрлі. Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы Шымкент қалалық филиалының құрылғанына көп болмаса да жабдықтардың бәрі түгел дейді мекеме басшысы. Бас аяғы 100-ге жуық құрылғы жаңадан сатып алынған. Сол арқылы тексеру жүргізу уақыты да қысқарыпты. Қорытындының көбі тексеріс барысында шығарылады екен. Тексеріс түрі күрделі болса, 10 күннен 28 күнге дейін уақытты қажет етеді. Жалпы бақылау жүйелі болғандықтан мердігерлер жол саларда биыл ауыз толтырып айтарлық олқылықтар жібермепті. Жылдың басынан 126 кемшілікті анықталды. Ол енді бір анау айтқан маңызды емес, ол жұмыс барысында бәрі анықталады. Маңызды емес, кейбір жерлерде ауыр көлік мәшинелері жүреді, ез жібереді, асфальт қалыптаспай жатады. Сол жерлерді, оның кейін жаңағы сол көліктер бұрылып жатқан кезде бордюрді астын бетондаған кезде беріктігін алмай жатып, бордюрді сындырып кетеді, латокты басып кетеді. Сондай ол енді жұмыс барысында неғылатын кемшіліктер, шешілетін кемшіліктер. Жолдың сапасын тексеретін салада жемқорлық тәуекелдері болатыны белгілі. Мекеме басшылығы сыбайластықтың алдын алу үшін қажетті шаралар қолданғанбыз дейді. Егер факты туралы дерек болса, бірден антикорға хабарласуға шақырды. Ботагөз Әбделев, Владимир Соколов, Нұрланбек Саидов, Нар-Ньюс.